энергиясын жойқын қару ретіндемес, тек бейбіт өмір сүру үшін пайдалану керек шетелдік дипломатиялық миссия басшыларымен кездесуде қасым жомарт тоқаев осындай пікір білдірді президенттің сөзінше қазір ядролық қаруды қолдану туралы қауіпті мәлімдеме артқан мемлекет башысы қазақстанның саясатында біз әртүрліміз бірақ тең біздеген берік ұстаным барын тағы бір еске салды шетелдік дипломатиялық миссия басшылары пандемиядан кейін ағордағы алғаш рет жиналып отыр бұл жолы халықаралық сауда мен қазақстанға инвестиция тарту мәселесі күн тәртібінде тұр қазақстан 180 елмен сауда жасайды президенттің айтуынша дүние жүзіндегі экономикалық қиындыққа қарамастан елдің шикізаттық емес экспорты қырық пайызға өскен жарты жылда шетелдіктер 15 миллиард доллар инвестиция құйған өзгелге 1,5 миллион тонна ұн экспорттаймыз бірақ өзіміздің нарық импорттық азық түлікке тәуелді қасым жомарт тоқаев бұның инфляцияның өсуіне әсер ететінін жеткізді қазақстан қазақстан инвестиция тартуға қолайлы ел бола алады сонымен бірге еліміз жаһандық азық түлік қауіпсіздігіне елеулі үлес қосып жатыр әлемнің ең ірі он астық экспорттаушы елдер қатарына кіреміз дегенмен бізді шетелдік азық түлік импортының жоғары деңгейі алаңдатады қазақстан жеті жылда шетелден жүз елу миллиард доллар тікелей инвестиция тартады халықаралық көлік транзитінің де әлеуеті жоғары дүниежүзілік банктің дерегіне сүйенген президент транзиттің дамуы орталық азия елдері жалпы ішкі өнімінің он бес пайызға өсуіне ықпал ететінін айтты иә алыс берісті қазақстан арқылы іске асырып отырған ел аз емес әсіресе қытай еуропа дәлізі бұдан бөлек инвесторларды қазір транс каспий бағыты көбірек қызықтырады орта дәліз деп аталатын транс каспий халықаралық көлік бағытының маңызы артып келеді біз энергетика мен азық түлік жеткізу әр тараптандыруда және қауіпсіздігін қамтамасыз етуде маңызды саналатын осы бағытты дамыту үшін бірлесіп жұмыс істеуіміз керек ұлттық компаниялар тек ішкі нарықтың пайдасымен күн көрме өтейіз. халықаралық артестікті арттыру маңызды әсіресе бұған дейін бірнеше рет президенттің сынына ліккен Самұрқ қазына қорына компанияның 70 миллиард доллар активі бар қасым жомарт тоқаев шетелдік миссия басшыларын самұрқ қазынамен белсенді іс әрекет жасауға шақырды interact қазіргі уақытта қор ашықтық пен тиімділікті арттыру үшін кешенді түрде трансформацияланып жатыр осы ретте қордың портфельдік компанияларын жекешелендіру негізгі бастамалардың бірі ұлттық мұнай компаниясы әуе компаниясы және теміржол компаниясы сияқты қордың ірі активтері жақын уақытта ашық компанияларға айналады мұнай саласындағы жетекші қазмұнайгаз компаниясы биыл күзде қазақстанда IPO өткізеді президенттің пікірінше дипломатия халықаралық қатынасты басқарып қауіптас азайтудың бірден бір құралы ол атым энергиясын адамзаттың орасан зор жетістігі деп атады бірақ тек бейбіт өмір сүру үшін пайдалануға үндеді жиында палестина мемлекетінің қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі деп пікір білдірді мунтасер Абу зейд соңғы уақытта елде асқан саяси реформалар көп нәтижесін береді деп әлемдегі жағдай тұрақсыз уақытта қазақстанның сындарлы көп көпжақты саясатты жалғастыратынын білу біз үшін өте маңызды болды жақында елде өткен әлем назарында болған бірқатар маңызды халықаралық оқиғаның куәсі болдық дипломатиялық корпус әрқашан қазақстанмен қарым қатынасты нығайтуға мүдделі кездесу соңында мемлекет басшысы дипломатиялық миссия халықаралық ұйым өкілдерімен серіктестікті жалғастыруға ниетті екенін жеткізді